Президенттікке кандидаттардың сайлау алды штабының өкілдерін оқыту семинар өтті. Спикерлер қатысушыларға үміткерлердің бұқаралық ақпарат құралдарында сөз сөйлеуіне, бюджеттен бөлінген қаражат көлемі мен тәртібі, кандидаттың сайлау қорларын құру, қаражатты пайдалану туралы есеп ұсыну, кандидаттардың барлық қаржы операциялары мен процедураларын ашық, әділ қамтамасыз ету туралы түсіндірді. Сондай-ақ кандидаттардың сайлау алды үгітті жүргізу, оның ішінде бұқаралық ақпарат құралдары арқылы баспа, аудио-визуалды және басқа да үгіт материалдарын шығару және таратудың құқықтық шарттарымен таныстырды. Соңынан қатысушылардың сұрақтарына жауап берді.